айтады дейді мен ми жейтін ауруым болса дейді зомби болсам сөйтіп бүткіл өлеңнің мағынасы мен сонда зомби болып шықсам. Уақыт өткен сайын неге сезім суиды екен, суреттерге өң жетпейді ме? Кейде тым қиын сүю мәні, ол биік күйдің әні деңгей теңеуге келмейтін ол бейне. Ең басында жігіт пен қыз жүріп бастаған кезінде көбінесе олар ғашықтық сезімге беріліп махаббатын бастайды деп айтайық мысалға. Сол кезде адам ол өзінің жаңағы ғашық болып тұрған адамын ештеңесін байқамай, ешқандай жаман жақсы жағын ештеңесін байқамай, тек қана көретіні ол сол адамды ғана көргісі келеді, сол адамды ғана ойлай береді, сол адамды қалай береді. Бір сөз айтқан кезінде кездескісі келіп тұрады, сөйлескісі келіп тұрады, тек басы сонымен ғана айналып қалады көбіне. Сосын уақыт өткеннен кейін ол ғашықтық өше бастайды, немесе сол ғашықтықтың күші азаяды. Адамды танып бастағаннан кейін сенің көзің ашылады да, сен шынайы көріп бастайсың. Ол адамның минустарын байқай бастайсың. Ол адамға деген негізі шынайы көзқарасы қандай болғанын бәрін нақты айналып өзің 360 градусқа өзгере бастайсың. Сол кездерде сен 360 градус жасаң 180 кішкене неполноценный да. Жарайды 180 градусқа толықтай бітіп өзгеріп кетесің. И ол өзгерістен кейін адам бұрынғыдағыдай қызға ғашық бола алмайды. Ол қайтып тура солай ғашық бола алмайды. Ғашықтық сезім деген ол уақытша сезім. Ал одан кейін, ғашықтықтан кейін егерде ол одан ары тырысып, содан кейін түсініп барып істесе, махаббат пайда болады деген сияқты. Бірақ ол биік күйдің әні деген сияқты, ол өмірде енді махаббатты пайда болдырту өте біршама еңбек. Өткені мысалы ғашықтық деген көбінесе алу болса, ал махаббат көбінесе беру болады да. Сен мәңгі бақи соны бір сөз айтқан кезде соған еңбек етіп, соған өмір бақи берумен өтесің. Тек қана еңбек, бүкіл күшіңді, бүкіл ойыңды, уайымың бәрі соған кетеді. Сонымен сол себептен жаңағы айтқандағыдай махаббат сол оқиғадан кейін кішкене өшіп қалады, ғашықтық сезімі өшіп қалады. Өшкен кезінде бүкіл әлемде бірден жаңағы өмірде жаңағы сол күшті болып тұрған сезімде барлығы құста сайрап тұрып, бәрі ғашықтық сезім күшті болып тұрғаннан кейін біткеннен кейін қайттан суреттердің бәрінде өң жетпей қалады, тым қызық болмай қалады. Оның жауабы адамның миына өте көп дофамин түседі. Өте көп дофамин түскен соншалықты адамның миы одан ләззат ала береді. Бірақ сосын көп уақыттан кейін ол дофаминнің несі күйгеннен кейін ол кетіп қалады. Дофамин түспей қалады. Сол кезде кезіндегі ми ондай дофаминді қабылдап үйреніп қалған дофаминді жақсы көріп қалған ми, қабылдап үйреніп қалған дофаминді жақсы көріп қалған ми оны тұрады да, ойланып тұрады да, маған дофамин түспей қалды ғой енді дейді да. Ол келеді, бұрынғы заттарға қызығушылық артпай қалады. Сонда сен бұрындағы байқап жүрген, сен көрмей жүрген, бұрында көріп саған қызық болып жүрген заттардың бәрін түстер жоқ кетеді де, саған қызық болмай қалады ештеңе. Оның себебі жаңа айтқандағыдай, тағы да айтайын дегенім, бомбали ойыншы. Тағы да айтайын дегенім, қатты сезімге ұшырасаң, соншалықты сезімсіз болып қалу мүмкінсің деген сияқты ғой. Біршама уақытқа дейін. Өйткені сен нормадан тыс сезімдерді алып қойдың өмірде. Қатты ғашық болғаннан кейін. Сол себептен ғашық болу өте қауіпті деген сода. Ғашық болғаннан кейін, ғашықтық біткеннен кейін, содан кейін барып адамда толықтай өте қатты ғашық болғаннан кейін адамда көбінесе 100% толығымен не күтеді андай біткеннен кейін, сол сезімдер біткеннен кейін кішкене іштей күйіп қалуы мүмкін. Содан кейін өйткені
ғашықтық сезім әрдайым бола бермейді деген сияқты. Мына бала айтып кетті, дұрыс әңгіме. Махаббат шынымен суретсіз аниме. Менің бар мос, сезгенше көрсетем, көбісі білмейді де өзінше бөсеттек. Кеудеме кірген бойда сол жаққа, сонда сенің орның толып жатқан сезімдермен, егер сенбесең, онда тексер, ерке етпегесін тексен, маған олай өкпе, төкпе. Бұл жерде мен Эйспен келісем, толықтай Эйстің сөздеріне қосылам. Сол себептен басында сөйтіп айтып кеткен болатын. Ал жалпы негізінде тақырыпқа келетін болсақ, онда жалпы махаббатты зерттеу дейтін зат мүмкін емес нәрсе ғой. Сен көріп тұрмаған затыңды, ұстай алмайтын затыңды қалай зерттейсің деп айтып дейді. Андай неше түрлі гормондар келіп миыңа ұрып жүрген кезде болатын химиялық реакцияны махаббат деп атайды. Сол үшін сол әлі аяғына дейін зерттелмеген зат, сезім дейтін зат, эмоция дейтін зат толықтай бүйтіп бетімізге қарап тұрған жоқ та. Сол үшін негізінде сол үшін де адамдарда түсініспеушілік пайда болады. Еркектің табиғаты мен әйел адамның табиғаты екеуі екі түрлі болғандықтан, ер адам мен әйел адам бір-бірімен қарым-қатынасты бастаған кезде бірден түсіністікке келу оңай емес жалпы. Себебі бізде қалай, мен қалай өз негізі бұлай жүйелік тұрғыда ойлаймын да, содан кейін қыз эмоция сұрайды да, ал мен аламда бұл қарым-қатынасты жүйеге айналдырып тастаймын да, махаббатты жүйелендіріп жіберемін да, одан кейін ол менен эмоция сұрап жүрген кезде мен бермеймін. Неге? Себебі мен үшін ол күнделікті нәрсе болып кетуі мүмкін. Қыз ойлап қалады, суып кеттім деп, сол үшін сұрайды, сен не болып кеттің, сен неге суып кеттің деп, негізі ешкім суыған жоқ, бәрі сол қалпы ғой деп жүресің да, одан кейін өзін түсіне алмай жүресің, неге ренжіп жүр деп, анау түсіне алмай жүретін, ол мені жақсы көрмейді деп, одан кейін сөйтіп басталады кикілжіңдер. Сол жалпы сондай заттар болып тұрмасын деп айтқам ғой. Ештеңе не қылмайды, ештеңе әлі белгілі емес, сол үшін сені андай ерке етпесем не қылма деп болды. Маған олай өкпе, төкпе, ойламау өтірікте, пөппе, қара бері. Оу, мұнда қара, жүрегіңді бұр, мұнда қара. Әкей. Сосын, оу, мұнда қара, жүрегіме бір, сен дара, ие. Ренжіме маған. Неге бұлай? Айтып берейін ба? Болады ғой? Қызың бар. Қызбен жүресің. Сен оны жақсы көресің. Бірақ білмеймін, мүмкін жеткізе алмайсың ба немен. Қыздың ойындағыдай ол қалай естігісі келеді, мүмкін сен солай жеткізе алмайсың шығарсың. Сондықтан ол ойлайды, сен жақсы көрмейсің деп. Сосын саған ренжи береді. Сосын саған ол ренжи береді. Бірақ та сен оны жақсы көресің да, бірақ айтып жеткізе алмайсың. Сосын ренжіп бүйтіп бұлданып бүйтіп қарап отырады ғой. Сол кездегі әңгіме ғой. Ей, мұнда қара. Ренжімеш болды. Жүрегіме бір сен дара, ие. Тарататым-тың дүниені тәніме. Жаныммен мен байқадым, ендігідім керек емес. Ол сондай тірі, тіпті тітіркенемін дегенде жүрегіме. Бұл шын махаббаттан келген ес. Жалпы өмірде болатын, сенің өміріңде болатын, мысалы сен жігіт болсаң, сенің өміріңде болатын жаңа қыз туралы ғой, былайынша әңгіме. Сен көресің, жүресің, өзің өміріңді сүріп жүресің. Одан кейін барып сенің фронт дейма, қалай дейді. Сенің фронтыңда бір қыз кездеседі.
әрине сен бірінші оның түріне қарайсың. Сосын түріне қараған соң оның ішкі дүниесіне қызығып бастайсың. Ішкі дүниесіне не үшін қызығасың десең ғой. Жалпы былай айтады ғой, оның көздері ішінде ештеңе жоқ, немесе орысша айтқанда көздері жоқ, глаза у нее пустые деп айтады ғой мысалы. Менің ойымша ол әркімге әртүрлі. Мысалы мен үшін біреудің көзі бос болуы мүмкін, бірақ біреу үшін ол басқаша болуы мүмкін. Сондықтан ойым басқа жаққа кетіп қалды, бірақ та мен қазір қайтып келемін десе. Енді әңгіменің мәні неде? Мәні сол сен кездестірген жаңа қыз туралы. Сен ол қызды көрген кезде бірден ішкі дүниесіне қызығып бастаған кезде бүкіл әлем сен үшін біртүрлі байқамайсың сен тіпті. Сондықтан сенің өміріңде бір вакуум пайда болады. Сол вакуумнан сен бір кішкентай отырған бір снайпер құсап сол қызды нысанаға қойып аласың да бүйтіп қарап отырасың. Сөйтіп қарап, ішінде не жатқанын біле бастайсың, ішіңе сіңіре бастайсың, ішіңнен өткізе бастайсың. Ішің өтеді сосын ғой. Сосын ішіңнен өткізе бастаған сайын сен түсінесің. Тіпті сен емес, ішкі жан дүниең түсінеді, жаның. Оған басқа ештеңе керек емес екенін. Оны сен байқамайсың тіпті. Басқа әлемді байқамайсың. Тек қана сол қызда, тек қана сол қызды ғана ойлаумен сенің өмірің өте бастайды. Бұның бәрі қайдан келген десеңіз, ол махаббаттың бірінші тарапынан келген ойлар. Өйткені біреу айтады, сен махаббат түсінбейсің, сен махаббат түсінесің, былай деп бөледі. Бірақ негізінде соның бәрі, сол махаббаттың бәрі сол бір сәттен басталады. Ары қарата жалғастырып махаббатты одан сайын түсінесің ба, түсінбейсің ба, өзің таңдайсың. Біреу көбірек біледі махаббат туралы, біреу азырақ біледі. Бірақ бәрі оны менің ойымша сезініп көрді. Махаббат неше түрлі болады. Сондықтан әлемді жақсы көрейік. Әлемді де жақсы көрейік. Жалпы бүкіл әлемге өзіңіздің махаббатыңызды аямаңыз. Сау. Мәссаған, көйлегің түймелер мойынға дейін, соған қарағанда бүгінгі жағдайым қиын. Ренжейм дейсің ба, қояғы дейм, дайындап қойып едім саған жуығы киім. Бұл да негізінде көңілдің бір деңгейі. Ең алдымен сенің қалғаны кейін. Бұлдануды қойып сал сөзіме зейін, сенің миың болмағанда енді кімдікін жейм. Қарапайым жас енді бастап келе жатқан отбасылардың бір андасында болып тұратын бір күндік өмірін сипатып берген сияқты болдым да. Үйге келесің, ренжіп тұрады дейді. Бүйтіп қарайсың көйлегіне, мойынға дейін бүйтіп тағып алғанда, сосын ойлайсың, бүгін қиын болады-ау деп. Анам бәрін ағытуды айтсайшы деп айтады дейді. Ой, ойлайын. Сол енді ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды дейді. Сол сөйтіп қыз ренжіп қалған болады. Сосын сондағы айтылатын әңгіме ғой. Былай негізінде бәрі түсінікті деп ойлаймын. Ренжейм дейсің ба, қояғы дейм дейтін. Қояғы дейм, неге қояғы дейм, өйткені ол бір-ақ рет ренжімеген өмірде. Біршама рет ренжіген, ол бәрібір артынан кейін қайттан бүйтіп жылып келе салады. Сол себептен мен айтамын, қояғы дейм, бәрібір қайттан ренжісің басылады ғой деп. Сосын жерге түс кел, мұнда мынандай болып жатыр, мен саған киім дайындап қойып едім жууға. Кел қайт бер дедім деп айтады дейді. Өйткені ол ренжіп қалады, маған көңіл бөлмейсің деп. Да? Негізінде мен айтам, менің әр жасаған ісім, әр жасаған қылығым негізі бұл көңіл. Мен саған мына киімді, өзімнің жақсы көретін киіп жүрген киімді саған жууға сеніп беріп тұрғанның өзі бір көңіл.
деп дұрысынан түсін осыдан негізінде бір көңіл егер де былайынан қарап или басқа жағынан бүйтіп қарап қалсаң сөйтіп ойласаң сөйтіп қабылдауға болады. Енді осылай енді қалжыңдап сенің миың жемегенде енді басқа кімнің миын жеймін? Айтшы дейді. Сол жас күшті енді бастап келе жатқан отбасылардың бір қызықты оқиғасын көзіме елестетіп жай ғана сипаттап бердім. Рахмет. Не айтады дейді, мен ми жейтін ауруым болса дейді, зомби болсам. Сөйтіп бүткіл өлеңнің мағынасы мен сонда зомби болып шықсам. Айтшы сонымен не бұл? Сөздерімнен бөлек көздерімде бар не боямның көңіл күйіне мүлде жетпейді сөзің сондықтан да. Бұл жаңа айтып кеткендей қызды жақсы көресің, бірақ мен андаймын. Мен ешқашан мен сезіммен өмір сүретін адаммын да, сезіммен өмір сүремін. Мен бірдеңе айтқанда бірінші сезім кетеді, сөз емес. Сондықтан мен ешқашан ішінде болып жатқан нәрселерді, сезіп жатқан нәрсені, қандай да болмасын сезімді мен айтып жеткізе алмаймын ешқашан. Мүлде. Оны тек мен көзіммен қарап білуге болады, мен көзім ешқашан алдай алмайды. Менің көзім, менің қозғалыстарым бәрі мен не сезіп тұрған нақты көрсете алады. Сондықтан да бұл жерде қызға айтып жатқан әңгіме тек қана бұл айтып тұрған сөз емес, сөзге қарама, ең бастысы мен көзіме қараш, сол жерде мен саған не сезіп тұрмын, соны байқа. Сол мен бірақ оны айтып жеткізе алмаймын толықтай. Өзімнің толық не сезіп жатқанымды жеткізе алмаймын толық. Өйткені мен оны түсінбеймін әлі. Бір кино бар, ұмытып қалдым атын. Плезентвилл. Сол кино бар, Тоби Магуайр ойнайды, кім жаңа Человек-паук ойнайтын. Сол оның әлемі телевизордағыдай черно-белый. Сондай болады да, бірақ та ол жерде адамдар андай шын махаббатты сезбей ма сондай. Бірақ уақыт өткен сайын жаңағы басты герой арқылы көрсетіледі, ол бір қыз жақсы көріп қалады. Сол кездері сол әлемде жақында тағы бір кино шықты сол жайлы. Когда бір бала сезімдер сезіп бастаған кездер, ол әлемді жарқын көре бастайды. Түстер, өңдер пайда бола бастайды. Черно-белыйдан өңдер кәдімгі жасыл ағаш, алма жасыл болады. Үстінде киіп жүрген көйлегі, оказывается, көк көйлек екен, сондай ше. Меніңше, және ол оны көріп, таңғалып түсінбей атады бұл не деп. Себебі ол бірінші рет көріп тұр ғой. Өмір бойы өмір сүріп келген черно-белый әлемде қара ақпа қалай дейміз қазақша. Айта берейін да, түссіз әлемде ол кішкентай кезден өмір сүріп келе жатады да, өңсіз әлемде. Сосын бірінші рет жаңағыда өңдер, түстер көріп бастағаннан кейін ол түсінбейді бұл не болып жатқан. Түсті ол да түсінік жоқ, түстің не екен, қайдан пайда болып жатыр. Бірақ ол білет бір қызға десең, мысалы болады ғой, дальтоник адамдар да, өңді ажырата алмайды, түс көре алмайды. Енді соған бірінші рет бір түсті былай сұрасаң, қызыл түс қандай деп сұрасаң, ол білмейді ғой. Сондықтан ол түсіндіре алмайды ол түстің қандай екен. Бірақ күнде светофор қоғанда бағдаршамнан көреді, қандай да бір түстерді. Негізінде қызыл түс қандай екен ол білмейді, оны түсіндіре алмайды айтып. Себебі ол түсті көрмеген ешқашан. Егер көрген жағдайда да оның меніңше эмоция жетпейтін сияқты қалай оны түсіндіруге. Өйткені ол бірінші рет болып жатыр. Сол сияқты бұл жерде махаббатта бұл сезімді айтып түсіндіру өте қиын. Бұл жерде де жағдай сондай енді. Сол, жүрегіме бір сен дара, Сол, не айтайын тағы? Енді қазіргі заманның жастары енді деп бастасың. Бел барып кеткен ғой? Сөзім сондықтан да